бүгін жалған тоғағарайондық айрықша жағдайлар бөлімімен біргелікте өрттің алдын алу өрт болған жағдайда жағдай сапаластыру бойынша оқу т болып өтті әзір бұл машғұлаттың мақсаты районымызда тоғайға қожалығында болған тоғайларда өрттің алдын алу өрт болған жағдайда оларды сапаластыру бойынша ісшілерге бабалаларға түсінік жұмыстарын алып баруда Солықтан сондықтан бұл рахмет көп көп районымызда әзір тоғай қожалығында төрт жүз гектар шамалас тоғайзар бұтажарлар болғаны себепі өрт бізді те қауіпті дұшпанымыз болып есептанады азіргі күнде күннің қатты ысып кетуі нәтижесінде өрт қаупі күшейіп бармақта сондықтан бұған даярлық жұмыстары алып барылып атырыпды азір қожалығымыз тарапынан өрттің алдын алу мақсатында екі километрге шамалас медастырған ә, паласаларды құру екі километрге километр, километр ұзындықта өрт, өрт болған жағдайда пайдалантғын жолдарды құру бойынша ереже істеп шығылған ә, тоғай қожалық жерлерінде шаруалар өздерінің малларын бағы жү, жүріп қазір оларға барлығына ескерту хаттылар берілді барлығына олар ескерту қаттыларын берудің мақсаты өрттің алдын алу алды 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 заңсыз әрекеттерге жол бомау алдын алу болып есептанады